Ең жоғары тапқан жалақыңыз? Ең жоғары тапқан 1700 мыңдай таптым. Ең аз тапқаныңыз? Ең аз тапқаным 500-600 мың таптым. Алдында қолымда тұрған 1 килограмм картошка мен 2 сабыз, 2 пияз, бұл біздің қазіргі жағдайда Қазақстандағы халықтың жағдайы тұр. Осы картошка пияздан аспай тұр. Капуста теріп 1,5 миллион теңге табуға болады деп сұраққа жауап береміз. Адам не кәсіппен өсу керек, не мансаппен өсу керек? Болмаса мына көрші өзбек ағайындар сияқты шетелге барып, ел асып, сол жақтың жұмыстарын істеп, сол жақтағы ақшаны өзімізге тасу керек. 35 мың теңге ма күніне? Күніне 35. 2019-да егер бізде ең жаман зарплата десеңші? Иә, ең жаман зарплата сондай болады. Ең төмендегіміз сондай болады. Осы кейіпкеріміз 2 жылда Корея мемлекетінде 35 миллионға жуық ақша тауып келген. Үй алған, көлік алған, жағдайын жасаған, жалпы кредиттерін жапқан. Сіздерге де жалпы сыртқа шығып ақша табудың жолдарын көрсетеміз, бірақ плюстар мен минустарын бүгінгі сұхбатта толыққанды ашып айтып беретін боламыз. Бүгінгі видео сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Соңына дейін көріңіздер. Әлі күн достар, есім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сала Таңдау канал. Құрметті достар, капуста теріп айына 1,5 миллион теңге табыс табуға болады дегенді бұрын естіп едіңіз, естімесеңіз бүгінгі видеоның соңына дейін көріңіз. Алдында қолымда тұрған 1 килограмм картошка мен 2 сабыз, 2 пияз, бұл біздің қазіргі жағдайда Қазақстандағы халықтың жағдайы тұр. Осы картошка пияздан аспай тұр. Авашнойға барсақ, болмаса кез келген көкөніс сататын дүкенге барсақ, сол жерде біздің қазақ 70% қазақ, өзіміздің халқымыз қазақстандықтар болмаса картошка алады, және де 2 сәбіз, 2 пияз алады. Неге? Өйткені біздің жағдайымыз осыған ғана қарап тұр. Бір банан алу, болмаса 1 килограмм алма алу, болмаса мандарин алу көп адамдарға ол арман. Өйткені оларға ақша жетпейді. Бір бананның өзі қазір өздеріңіз білесіздер, 250 мен 300 теңге тұрады. Мейрамдарға қарай 500 теңге дейін көтеріледі. Ал біздің халықтың қазіргі уақыттағы жалақысы 60 мың мен 100-200 мың дегеннің арасында, айына төлейді кредиті 300 мың теңге. Яғни сіздің алып отқан жалақыңыз кредитіңіз жабуға жетпейді. Біз жеткізіп отырмыз, оның қалай екенін өзі кейбір адамдар өздері білмейді. Қалай жеткізіп отыр? Алған жалақысына төлеп отқан кредиті мынандай. Көбісі рассрочкада, көбісі просрочкада, болмаса каспи кредитті. Ал біздің кез келген қаланың орталықтарына барсаңыз, біздің инфраструктураның дамығаны болмаса, біздің қалалардың дамығаны неден көрсек болады? Сұры сол жерде Манайман, Ақшамат, ДАЗП деген сияқты ломбардтар өте көп. Ал ломбардтармен ақша беру, жалаққа дейін ақша беретін микрокредитный займдардың көбеюі нені білдіреді? Біздің халықта ақша жоқ, үйіндегі бар затын ломбардқа өткізеді. Ломбардқа өтетін заты бітсе не істейді? Қолма-қол кішкентай болса да ақша алу, яғни не өткізіп алады, не болмаса сұрап алады. Енді процентке беретіндердің де саны көп. Қарапайым болмаса облысқа кіріп каспи ретті обналичка десеңіз, объявлениелер топта тұр. Бұл заңды ма, заңсыз ба, біз де оны білмейміз. Яғни қазіргі уақытта біздің халықтың жағдайы тура осы екі қолындағы пакеттің жағдайында ғана тұр. Етті жеп жатыр ма, етті жеп жатқан жоқ па, мен оны да білмеймін. Енді біздің Сала Таңдау каналының негізгі мақсаты, өздеріңіз де білесіздер, кәсіпкерлерді көбейту, кәсіптермен таныстыру. Біз кәсіпке алғашқы кіргенде өзінің жауап тастаған кәсібі жайлы адамдар кеңес ақыл айтпайтын. Сол кезде біздің кез келген адамның, кәсіпке кірген адамның арманы деп ойлаймын, қандай кәсіптер бар екенін білсек қой, соларға біз кірсек қой деген сияқты. Біз ең басында, мен өзім кәсіпкергенде менде сондай проблема болды. Сенсеңіздер, мен осы күнге дейін 22 кәсіп ашқан екенмін. 22 кәсіптің бәрін қадірмен қойып көрсете аламын. Менде медцентрда болған, және де аяқ киім сататын бутикта болған, киім де сатқам, бухгалтерский компанияда ашқам. Былайша айтқан кезде бастықты ұрмаған жер қалмаған. Кредитке де баттық, кредиттен де әрең шықтық. Просрочкаға кеттік, бүткіл туған туысымыз, көршілерімізге дейін біздің қарызды екенімізді білетін. Бізді тек қана банк іздеген жоқ, бізді көршіміз деді, туысымыз деді, ағайын туыс, бауырымыз деді. Неге іздеді? Жағдайымызды білу үшін емес. Ана кредиттағы банктің менің нөмірімді алып таста. Әкеңнің баласы болмаса шешемізден бастап боқтаған болады. Сондықтан осындай жағдайдан өтіп жатқандар бар, өтіп шыққандар да бар. Ал енді Сала Таңдау канал мақсаты негізі сала таңдау болмаса, кәсіп таңдау болмаса, әйтеуір халықтың жағдайын кішігірім бір көтеруге үлес қосу. Біз енді үлесті керемет қосып жатырмыз деп айтпаймыз, өйткені кәсіп болғаннан кейін кәсіпте кез келген адам табыс тауып кете алмайды. Яғни банкрот та бар, минусқа кіру де бар, тағы да басқа рисктар міндетті түрде. Осы 3 жылдың ішінде біздің Сала Таңдау каналы арқылы 7000-ға жуық кәсіп ашылса, оның 60% минусқа кеткен, яғни бір 30-40% ғана қазір нарықта, Қазақстанда біздің YouTube каналмен ашылған кәсіптер өмір сүріп жатыр. Қалған адамдар минусқа кетті, банкротқа кірді, қарызға батты, мен осы кредит алып кірген шығар сол кәсіпке. Бірақ енді біздің артықшылығымыз дейік, біз 10 миллион, 20 миллион кәсіптер түсірмейміз. Түсір деп кеп тұрса да есіктен кіргізбейміз. Себебі менің өзім ұстанымым, 100 мың теңгеден бастайтын кәсіпке дейін 4-5 миллионға дейін кәсіптерге кіргізу. Яғни енді құласа жардан емес, кішігірім сайдан құласа. Әрине 5 миллион мен 3 миллионды өте былай аз ақша емес, бірақ енді кәсіп бастағанға бісміллә деп кіргенге жаман емес. Кәсіп болғаннан кейін елдің бәрі жетістікке, жеңіске жете бермейді. Жеңіске тек қана өзің лайықпын деген адам жетеді. Егер өзіңізді құладым, қирадым, мен біттім, кәсіпті бастағаннан бастап уайым мен қайғыда жүрсеңіз, сіз міндетті түрде жеңілістің дәмін тартасыз.
жеңіске тек қана мықтылар жете бермейді, өзін лайықпын деген адам жетеді. Сондықтан өздеріңіз лайық санап және айтқанда бірге бір істеп заманауи маркетинг меңгерген адамдар міндетті түрде жеңіске жетеді. Біздің YouTube енді былай шетейін, Ұлан Құрманғалиев деп біраз адам таниды, бірақ біраз адам Ұлан Құрманғалиев енді ұлы сөзді ұят жоқ. Мүмкін бір пидарас деп ұйықтайтын шығар түнде жатқан кезде, өйткені бізде біреуге кәсіп жасауға көмектессек, біреулер біздің каналымызға сеніп бір кәсіпке кіріп минусқа кіріп кетті. Әрине оларды минусқа кіргізген құлатқан біз емес, біздің жобамызбен негізгі жол көрсету мақсатымыз кәсіптермен таныстыру. Енді әр жағдайда әртүрлі, біреу істей алса, біреу істемейді. Мысалы қарапайым балаңызды мектепке кірсеңіз, ол беске бітіріп шықпайды, оны өзіңіз де білесіз. Бітіретін бала бар, бітірмейтін бала бар. Болмаса балаңызды қолынан етіп күреске апарсаңыз, ол аудандық, халықаралық болмаса олимпиада чемпионы атанбайды, яғни залға кірген әрбір бала чемпион болмайды. Сіз ол тренерден барып, неге менің балам чемпион емес деп сұрақ қойса, балаңыз қалай істеп жатыр, қалай жұмыс істеп жатыр, қалай жан салып жатыр, соған байланысты жеңіске жетеді. Универге біз білеміз, балаларымызды білеміз, 3 жылға, кем 3 жылда 5-6 миллионға ақша кетеді, бірақ сол балаңыз сол мамандықты оқып шықпайды. Оқып шыққан өзінде беске бітірмеуі мүмкін, беске бітірген өзінде сол мамандық иесі атанбауы да мүмкін. Сол кезде сіз балаңызбен универге бармайсыз ғой. Мен балам сені оқып шықты, 5 миллион салдым. Қайда? Жұмысы мен зарплатасы. Ешкімнен ештеңе көре алмайсыз. Өзіңіздің балаңыздан көресіз. Яғни, біреуден көретін заман емес, өзіңе сенетін, өзіңді алып шығатын ол тек қана сен. Құдайдан да қатысы жоқ, ортаңның да қатысы жоқ, әке шешеңді кінәлі емес. Тек қана өзіңе сені көресің. Ешкімнің сенетін, көтеріп жіберетін, астынан итеріп жіберетін таныстар жоқ. Таныстар бар адамдар бар шығар. Бірақ қазір көріп отқан көп адамдарда таныс жоқ, связь жоқ, ақша жоқ деген сияқты. Бірақ ақша аспаннан жаумайды. Ол еңбекпен, термен келеді. Бүгін сіздерге жалпы жаңа айтып кеткенде видеоның басында капуста теріп 1,5 миллион теңге табуға болады деп сұраққа жауап береміз. Адам не кәсіппен өсу керек, не мансаппен өсу керек. Болмаса мына көрші өзбек ағайындар сияқты шетелге барып, ел асып, сол жақтың жұмыстарын істеп, сол жақтағы ақшаны өзімізге тасу керек. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Мақсат. Ассалаумалейкум. Осы кейіпкеріміз 2 жылда Корея мемлекетінде 35 миллионға жуық ақша тауып келген. Үй алған, көлік алған, жағдайын жасаған, жалпы кредиттерін жапқан. Сіздерге де жалпы сыртқа шығып ақша табудың жолдарын көрсетеміз, бірақ ол плюстар мен минустарын бүгінгі сұхбатта толыққанды ашып айтып беретін боламыз. Бүгінгі видео сіздерге ұнайды деп ойлаймын, соңына дейін көріңіздер. Сұхбатымызды бастамас бұрын жаңа басталған әңгіменің соңын айтып кетсек, біреулер енді біздің каналға алғыс айтса, біреулер қарғыс айтудан мүмкін. Сотта құрметті көрермендер, бұл өмір болғаннан кейін, бұл кәсіп болғаннан кейін бұл жерде ешкімге страховка гарантия бермейді. Яғни қарапайым күнделікті таңертең жұмысқа шыққанда кешке қарай қайтып келуіңізге ешкім кепілдік бермейді. Яғни күнде неше түрлі жағдайлар болады. Минут сайын, секунд сайын адамдар келіп жатыр, өмірден кетіп жатыр. Біреулер минусқа кіріп жатса, біреулер минустан шығып жатыр. Біреу үлкен бақытқа кенеліп жатса, біреу үлкен проблемаға өтіп жатыр. Сондықтан бізде енді талай кәсіпкер ағаларымыздың алдына, имамдардың алдына барды, имамдардың. Емеке, мен осындай дүниемен айналысып жатырмын, жалпы адамдарды кәсіпке көрсетіп жатырмын, обзор жасап жатырмын, біраз адам плюсқа шықса, біраз адам минусқа кіріп жатыр, жалпы дұрыс істеп жатырмын ба деген сұрақ қойғанда діни тұрғыдан маған жауап берген сұрағы, бұл жауапкершілікті болмаса бұл жүкті ұлан саған берген, сен істемесең басқа біреуге береді деген сұрақпен жауап берген болатын. Ал кәсіпкерлер ағаларымыз, сенікі дұрыс ұлан. Ең бастысы жаман заттар жарнамаламасаң болды. Яғни жаман зат дегеніміз ол бізде азартный ойындар, болмаса тағы да басқа инвестиционный компаниялар, білмеймін, әртүрлі бір сетевой маркетингтер, болмаса жаңағыдай кооперативтер деген сияқты бір адамдарды 300 миллиондап 400 миллиондап минусқа тығатын затты жарнамаламасаң болды. Ең бастысы халықтың ақысын жемеймін. Халықтың ақысын кім жеп жатқанын біз халық жақсы білеміз деп ойлаймын. Қай жақта кімдер қалай жеп отқанын, біздің байлығымызды, дүниемізді, болмаса мына алтын сандықтың үстінде жалаңаш отырған халық неге отырған оның бәрін айтпасақ та жаңадан туылған бесіктегі баладан бастап бәрі жақсы біледі. Оны тікке айтатындар бар, өмірден өтіп кетті, иманды болсын, тікке айта алмайтындар іште сақтап жүрген халықтарымыз бар. Сондықтан құрметті көрермендер, сұхбатымызды бастайық. Мақсат, тағы да қайырлы күн, қалайсыз? Әкеңмен біз танысқанымызға көп болмады, жалпы Кореяда жұмыс істеп келдіңіз? Кореяда. Қанша жыл жүрдіңіз? 2,5 жыл жұмыс істеп келдім. Қанша ақша таптыңыз? 30-35 миллиондай таптым. Тапқаныңыз, жинап қалтаңызға сақпегеніңіз қанша? Қалтама сақ берген бір 1-2 мың доллардай. Өйткені бізде ана елге қайтқаннан кейін мына өзіміздің елде аэропорттан түскеннен кейін өтуге естіп жатамыз енді жаңа. Ақшам көбірек болса жаңағыдай ақша сұрайды, 1-2-не сұрайды дегенде не ескеннен кейін основной негізінде ақшаны көлікпен жібердіңіз ғой. Иә, көлік алдым. Сосын жаңағыдай өзімнің халық банкі прем аударатын бар ба, банктер бар. Аударып отырдыңыз ғой қысқасы ақшаны? Аударып отырмын, қысқасы аударып отырдым. Жалпы 2,5 жыл жүрдіңіз, айына қанша таптыңыз? Ең жоғары тапқан жалақыңыз? Ең жоғары тапқан 1,700 мыңдай таптым. Ең аз тапқаныңыз? Ең аз тапқаным 500-600 мың таптым. Тұрақты қанша тауып отырдыңыз? Тұрақты сол 800 миллиондай тауып отырдық. Айына. Айлық расходыңыз Кореяда қанша болды өзіңіздің? Шығыныңыз? Ішіп жеу, жату, ұйықтау? Ішіп жеу, жату, айына деген бір
200 мың ғой, арғы 200. Жетемеген ғой. Жетеді. Өзіңізге байланысты. Квартирада сол сума ішінде ме? Мысалы, пәтерде болады, мысалы, жұмыс түрлері көп қой, мысалы, пәтерде жалғыз өзің жалдасаң, ол қымбатқа түседі. Өзім сияқты барған жігіттер бар, солардан жаңағыдай бірігіп, екі адам, үш адам бірігіп тұрсаңыз, әлдеқайда жеңіл болады. Бәке, жасыңыз қаншада? 38-де. 35 жасыңызда кеттіңіз бе сонда? 35 жасымда кеттім. Неге кеттіңіз? Неге Корея? Жалпы идея қайдан келді? Кореяға бару деген. Көп адам түсінбей жүр ғой, неғып кету керек деген. Кореяға бару деген алдында естіп жүретінбіз. Кореяда жағдай жақсы екен. Жақсы тауып жатыр. 800 миллион тауып жатыр. Барсаң батып жатыр дегенге біз ойлады өзімізде. Не үшін кетеді елдер? Біз қазақтардың көбісі әзір жастарымыз естуім бойынша Кореяда 30 мың халық бар дейді, қазақтар бар дейді. Олардың бірі не үшін кетеді? Егер елде бәрі жақсы болса кетпесе де, бізде солардың бірі отбасымызды жа көтерейін деп, жағдайымды жасайын деп бала шаға өсіп келе жатыр уже. Алды уже студент, солар өскенше бір жағдай жасап, үй алып, кішігірім кәсіп ашсақ деген ниетпен кеттік сөзін шығару керек. Жоқ, біреуге сеніп бардыңыз ба? Біреулер болды ма сол жақта? Бір екі енді алып жүрген жігіттер болды сол жақта. Бір жарым жыл істеген адамдар, балдар болды. Екі адамды біреуі сол телефонмен таныстық, айтып отыр, терезе біреу арқылы таныстық, екі адамға сеніп бардым. Жалпы адам іздедіңіз, таптыңыз ғой? Иә, иә, қысқасы таптым. Так, барғанға қанша ақша керек, қалтада болу керек? Барғанға әзір кем дегенде 200 доллар қалтада болған дұрыс. 1,5 миллион. Иә, 1,5 миллион. Бір-1,5 миллион. Кемде миллион. Неге десеңіз, мысалы, самолетті барып қайтыңыз бар, билетіңіз бар әзір, мысалы, қымбаттап кетті. Оның үстіне ол жағында өтпей қалған жерде обратно қайтасыз. Сол ояқта жүргенде, мысалы, кемі бір айға не жасаңыз керек қой? Запас алыңыз керек. Тамағыңыз бар, квартираңыз бар. Барасап сіз де, мысалы, қасыңыздағы адамдарды танымайсыз. Бір өзіңіз жағдай отель жалдауыңыз мүмкін. Күніге 15-20 мың, 30 мың болуы мүмкін. Соған дайындалып барған дұрыс ақшаны. Сосын жағдай шотыңызда болған дұрыс. Мен өзім банктен, Каспи банктен жаңағы шотымда бар еді. 5 мың доллар шотымда болған, соны официальный қағазға ағылшын тілінен аудартып шығартып алдым. Ол да плюс болады сізге. Сосын өзім қалтамда нәлешке болды, көп болмады, 1 мың доллардай болды. Сонымен сеніп бар. Мен де көбісі естиміз ғой, барып келгендерден естиміз, сияқты естиміз, ақпараттар көп. Соны естиміз бойынша көбісі жаңағыдай сол жондай шот-шотқа салады, сұрап болады ғой. Сосын өзіне қолма қол ақша болады деген. Партменде тұрады мысалы. Бүйтіп көрсете салады. Иә, неге келдің дегенде біз көрсетесің, ақшаң бар ма? Олар сұрайды, көп нәрсе сұрайды. Сонымен жауап бере аламыз. Так, мынандай сұрақ, тіл білдіңіз ба баратқанда? Тіл ешқан тіл білген жоқпын. Мүлдем білмедіңіз ба? Мүлдем білген жоқ. Тіл білу міндетті ме баруға? Негізінде өтуші шансыңыз өте көп. Тіл білген адамға. Тіл білген адамға. Енді бізден 80% білмейді ғой. Орыс тілін білмейміз ғой біз даже. Иә. Негізінде Корей тұрмақ. Иә, ағылшын тілін білсеңіз өте мүмкіндік көп, өте көп. Так, сіз білмедіңіз тілді ең бастысы. Барып атқан адамдардан қанша қазақ көрдіңіз жалпы сияқты жүрген? 2,5 жылда. 2,5 жылда әр қалаға барсаң қазақ көресің ғой. 500 қазақ көрдіңіз ба? 500-ден көп көрдім. 1000? Иә, 1000-дай көрген шығармын. 1000-ның қаншауы корейше сайрап жүр? Сайрап жүрген ол жерде анадай ғой. Оны шығар. Опытпен келеді аха. Өзі 3 жыл, 4 жыл, 5 жыл жүргендер, олар уже енді үйренбей ақ. Жоқ, тіл білікпеген саны қанша екен деймін да. Барғаннан кейін үйренеді ғой латын. Барғаннан үйренеді. Ешкім тіл біліп барғанда мен естіппін. Яғни бұл да бір не емес қой. Преграда дейді ғой бір. Иә, иә, бір. Кемшілік емес. Кемшілік емес. Сылтау емес. Сылтау емес, аха. Так, түсінікті болды. Так. 2,5 жыл жүрдіңіз. Барғанда бір дайындалдыңыз ба бастапқысында бір? Баратырмын. Бір тілді үйренейін. Корея жайлы түс. Ел мемлекет жайлы көрейін деп. Иә, бір астанасын жаттап. Иә, астанасын. Қанша уақыт жұмсадыңыз? Мен где-то бір аптадай, бір екі апта, енді толық емес, бір екі аптада бір күнінде бір сағат, екі сағат дайындалдым. Мына орыстардың жағдайы YouTube-та бар ғой. Қалай өту керек екен, қалай нені тапсыру керек екен, соның бәрін қарап жүріп, өзімше дайындалдым. Ағылшын тілінен ештеңе абсолютно білмеймін, ағылшын тілін. Бірақ оларда сұрақ қоятын өзі сұрақтар бар. Мемлекетке не үшін келдің? Қайда барасың, мысалы, демалу орындарға барсаң, қай жер көрінгілет, соны сұрақтарға мен слуховой дайындалдым. Жазып алдым, ағылшынша білмесем де жазып отырдым өзім. Олар ағылшынша сұрай ма сонда? Ағылшынша, мысалы, енді барғанда қарсы сұрай алмайды олар абсолютно. Енді ағылшын тілі не? Международный тіл. Международный тіл болған екен, ағылшын тілін сұрайды. Білсеңіз керемет, білмесеңіз соған дайындалдым мен. Бағыма қарай мен ешқандай сұрақ қойған жоқ, мен өтіп кеттім. Тұрыңыз, корейский босап тұра жүрмін ғой. Жоқ. Ол жағын білмедім, мен айтыр бағыма қарай ешқандай сұрақ. Ақша бердіңіз ба? Ода ақша пара дегендерге олар қызық емес. Беріп көрдіңіз ба жалпы? Беріп көре алмайсың да, бере алмайсың да, ішін алмайды уже. Алатын адам жоқ десеңізші? Иә. Так, ең төмен зарплат қандай жұмыста істедіңіз?
Ең төмен зарбат 2019 жылы барған кезімізде жаз айында барып ол кезде адамдар андай ашылған кезде бүткіл Азиядан неден барады ғой бүткіл адам саған жалғыз біз емес қанша қалқан адам көп болса жұмыс күші аз болады да жұмыс бағасын күніге мысалы үшін ол кезде 40-50 мың теңге тауып отсаңыз 30-35 мың әрең табатын күндер болды бар мысалы жаңадан барғанда сондай болады 35 мың деген ма күніне? Күніне 30. 2019-да ол кезде бізде ең жаман зарплат десеңші? Иә, ең жаман зарплат сондай болды. Ең төмен деген сондай болды. Не жұмыстар істедің жалпы? Барған кезде бас ана ол кезде арбайт деген жұмыс болады. Арбайт дейді, біз ана Алтын Ордада көшеде тұрады ғой, бірақ ол жерде көшеде тұрмайсыз. Ол жерде арнайы офистер болады. Самушель дейді, арнайы кәріс болады. Сосын олар барып отырасың, қаншама 30 адам, 40 адам көп адам отырады. Барасың, қандай жұмыс қолыңыздан келіп, сізді сұрамайды бірақ. Күннің пас әрдайым кейіп жүрген жақсы жұмыс істеп жүргендерге жақсы ақша жеңілдеу ақшасы жақсы жұмыстарды береді. Уақыт өте келе. Иә, уақыт өте келе. Бірақ енді барғаныңыз жұмыссыз қалып қоймайды, жұмыстар көп өрде. Мысалы үшін полия бар, мысалы үшін стройкілер бар, түрлі жұмыстардың түрі көп, соларға сіз жібереді. Қанша жұмыс істедіңіз негізі бір өзіңіз істеп көрген? Мен 10-15 жұмыс істедім ғой. 10-15? Иә, одан да көп шығар. Основной істегенім негізі полияда капуста, арбуз болды. Ақшаны күнделікті беріп отыр ма? Иә, арбайт деген жаңағы Аза айтып өткенім арбайт дегенде күнделікті береді. Ақша жеу, еңбекті жеу деген бар ма? Жоқ, онда егерде айтып отым ғой, арбайта шықсаңыз, сізге гарантия береді. Шыққан ақшаңыз күніне 10% алып отырады ол. Не үшін алып отырады? Сізге гарантия береді. Сіз ана жұмыс берушіні сұрамайсыз ғой ақшаңызды. Еңбек ақын жей қоймайды ғой қысқасы. Жоқ, жемейді. Барасыз, жұмыс істеп көріңіз, кешке таман жап самошелдік бастан ақшаңызды алыңыз. Заңды жүрдіңіз ба, заңсыз жүрдіңіз ба? Заңсыз жүрдім. Заңды да жүруге бола ма? Заңды жүруге болады. Барасасымен бір айдың ішінде біз турист болып барамыз ғой. Турист болып барғаннан кейін мүмкіндігіңіз бар. Неге? Жасабауға. Иә. Жібір дейді, беженс дейді ғой, жібір. Соны алуға неңіз бар, мүмкіндігіңіз бар. Алдыңыз ба? Тапсырдым. Жоқ, мен алған жоқпын. Ол кезде енді біреулер айтты, жаңағыдай барасасымен білмейсің, біреулер айтты, керек емес, ертең мемлекетке оралған кезде саған зияны тиеді мысалы. Беженс деген жаман ғой, мысалы қашқада елі біреулер жаманды айтып, біреу басқа тұрып айтады. Сол жаман қиын дегеннен кейін мен оны алған жоқпын. 2,5 жыл заңсыз жүрдіңіз бе? 2,5 жыл заңсыз жүрдім. 10 жыл, 15 жыл жүргендер бар заңсыз. Бола береді. Бола береді. Так, жақ, ең төмен зарплата деп отырмыз ғой. Сонда ең төмен зарплата 30 мың теңге, айына есептегенде 900 мың теңге. Дұрыс па? 900 мың теңгенің 300 мың расход болса, 600 мың теңге жинап отыруға бола ма сонда? Болады, 600 мың. 600-700 мың теңге кемі жинайсыз ғой. Ең азы. Ең азы. Жоғы. Жоғы, иә. Жұмыссыз қалмайсың. Жұмыссыз қалмайсың. Жұмыс жетеді. Жұмыс жетеді. Тек қалада жұмыс істейсің ба, ауылдарда да жұмыс істейсің ба? Ауылдарда, поля, ауылдарда жұмыс істейсің. Ауылдар қалай екен? Біздің ауылдар сияқты ма? Біздің ауылдағы сіздерге айтайын енді ұлы сөздің ұяты жоқ. Әжетханларын көрсеңіз. Біздің ауылдан әдемі ма? Біздің ауылдан әдемі. Елетін енелердің әдемі. Бізден қанша жыл дамып кеткен екен Корея? 50-60 жыл бар деп ойлаймын. Мәдениеті қалай екен? Мәдениеті өте керемет, мәдениетті халықтар. 70 жастағы кемпір мен шалым тұрғанда екен, еңкейіп қалған ба біз сияқты? Жоқ, біз өзім мені 80-90-дағыларды көрдім. Кәдімгідей. Сізден жас па? Жаттығу нелерін көшеде мысалы үшін бар ғой, тренажерный нелерді орнатып қойған, соларда жүреді. Көрсеңіз керемет. 80-90-дағы 90-да өзін огородтың шөбін жұлып жатпайды ғой, өте керемет пысықтығы. 80-90 жас сонда өмір сүрулері сондай жас па? Солай. Бізде қазақта қалай пайғамбар жас дейді, 63 жастан кейін уже адам 60-тан асқаннан кейін 65-ке таман дайындала береді негізі. Бізге 60-тан емес 50-ден кейін біз ағаларымыз дайындалады ғой, мен болдым, толдым, мен шамам келмейді, ауруымыз қайда деп. Адам өз-өзін төмендетіп тастайды да. Ажал шақырып алады десең? Иә, өз ажал шақырып алады, иә. Енді бұның бәрі неден дегеннен сұраққа жауап бермей қояйық, оның бәрі шаршағаннан, таңның атысы күннің батысы еңбек еткеннен, бірақ еңбек етіп байымайсың. Қанша сағат еңбек етсең де біздің Қазақстанда баю қара жұмыспен, қолмен күшпен жұмыс істеп байымайсың. Баспен жұмыс істеген адам баюы мүмкін, бірдеңені алып сатқан адам баюы мүмкін, және мансап қолаған адам жақсы жоғарыға шығуы мүмкін. Мен айтпаймын Қазақстанда бүткіл мүмкіншілік жабылықпаған деп, бірақ енді жабық тұрған жерлерде бар да былайша айтқан кезде. Енді қысқаша айтып кетейін, енді бұл жерде мен отырып алып дағуаттап отырсың ба деген сұрақ пайда болуы мүмкін, оған сен кеттеп отырсың ба сонда Кореяға? Мен былай дайда, бірде 7 миллион өзбек ағайындар, көршіміз, жан көршіміз, өзбек бауырларымыз, ағайындар әлемде жүр екен. Әлемдерді аралап өзбек ағайындар, ол қай жылы бастап кеткен, біздің қазақ күліп жүрген, біз өзбек не сияқты емес, елімізде жүрміз ғой деп. Бірақ өзбек ағайындар сыртқа шығып, көрдіңіздер ме қанша тауып жүрген олар? Біз мынаяқта 150 мыңмен қатып жүрсек, олар 1,5 миллионмен Өзбекстанға, Өзбекстан тиын аударсаң, ол 10 миллионға айналады ғой. Олар сондай ақша тауып жүрген де өзбек ағайындар. Өзбек ағайындар бүткіл әлемде бар. Ташкентский плов бар ма Кореяда? Кореяда шиктан дейді ғой енді, асхананы кез келген адам
Қандай біз өзіміз азияттық адамдар көп жүреді, барлық жерде бар. Өзбек ағайындардың самсасы, наны, самсасы, өзіміздегі де ас бәрі бар ғой. Так, өзбек ағайындар Қазақстанда бар, Ресейде бар, Кореяда бар, Қытайда бар, Америкада бар, Германияда бар, жарты әлемде бар. Яғни өзбек ағайындар кезінде сыртқа жұмыс деп шығып, жақсы өмір іздеп емес, жақсы жалақы іздеп түскен ақшаны бәрін еліне аударып отқан, яғни еліне бәленбай миллиондар айына ақша қаржы салып отқан. Өзбек ағайындардың қазір Өзбекстанның ішкі нарығы кіші және орта бизнес қандай дамып кеткен оны өздеріңіз де білесіздер. Қарапайым мына биогумус биожидкость дейді, удобрениенің бәрін қарапайым малдың болын біз өзбектерден сатып алып отырмыз өзбек ағайындардан. Станоктар, шикізаттарды айтпай ақ қояйын, оның бәрі сол жақтан келіп отыр. Бізге киімінен бастап мына теплица жылыжайында бүткіл өсіп жатқан помидор қияр нарқы солардікі. Енді өзбек ағайындар оның бәрін қайдан біледі деген сұраққа бір кісі былай жауап берген, енді атын айтпай ақ қояйын, атын білмеймін, ұмытып қалған шығар мүмкін. Әлемді аралап кеткен кезде олар жұмыс істеуге кетті. 1,5 миллион, 2 миллион өзбек сыртқа шығып жұмыс істесе, оның ішінде кемі 1000-2000 мыңы көрген білген затын үйреніп еліне қайтты. Кореяда теплица істеді, Қытайда жылыжайда істеді, мына жақта бір зауытта істеді, мына жақта бір металл цехта істеді. Көрген білген заттарын жинады да еліне қайтып, еліне келіп соны ашты, жасады, дамытты. Яғни олар білген затымен еліне білімді сырттан алып, ішке алып келіп құйды. Енді алаш зиялылар кезінде де Әлиханның өзі, Әлихан Бөкейханұлы, Ахмет Байтұрсыновтар кезінде 70-ке жуық қазақ жігітін сол алаш автономиясы құрылып жатқан кезде Германияға, Европаға әртүрлі жерге жіберіп білім алуға жіберген. Бар білім алып елді келіп дамытайық бәріміз бірігіп деп. Бұны кезінде жасаған алаш зиялылары. Ал өзбек ағайындар осы 21-ші ғасырдың басында жұмыс іздеп барып жасап тастағанда, яғни кіші және орта бизнес бізден қат адам кеткен өзбек ағайындар естуі бойынша мына самолет дейді ғой, соны құрап шығарады. Ал көлікті құрап жасау, сыртқа сату жағынан ол кісілерге біздің әңгімеміз жоқ. Бізде енді шығарады дейді, бізде шығармайды, бізде құрастырады. Көлік келеді, төрт баллон саламыз да біз сөйтіп құрастырамыз, бізде заводтар сол үшін тұр. Енді оны ұлы сөзді ұят жоқ, мүмкін бар шығар, мүмкін қателесіп отқан шығармын, бірақ енді негізі осы. Енді ақша табудың жолы көп, қайсы қолыңыздан келеді сол жолда ақша табу керексіздер деп ойлаймын. Сондықтан сыртқа шыққаннан зиян шекпейсіздер, өте алмай қалуларыңыз да мүмкін, дұрыс па? Иә, он адамнан қанша өтеді? Кейде болады екен, келген самолеттің солай қайтарып жіберген кездер болған, әзір білмеймін, әзір қанша адам көп өткен сайын ол жақта жаңағы мысалы болады ғой, жалғыз бізде Қазақстан емес, мысалы Россия бар, Өзбекстан бар, Қырғыз бар, қырғыздар көп мемлекет өтеді, содан қанша көп келген сайын сондай дейді. Бірақ енді өту мүмкіндігі бар, адам өзіне байланысты, шанс бар, шанс бар, өту бар. Біз тек бір Кореяны ғана айтып отырмыз. Қысқаша айтқан кезде енді дағуаттап отқан жоқпыз, бірақ дағуаттап отырық қысқасы. Нацизм дейді ғой, енді төмендету, сырттан келесің деп бүйтіп төмендету, қорлау болмаса неде бар ма? Расизм дейді болмаса? Жоқ жоқ жоқ, нацизм деген оларда жоқ. Сыйлайды, адам ретінде сыйлайды. Адам ретінде сыйлайды. Олар қандай жұмысы жақсы істесеңіз, сапалы жақсы істесеңіз оларға жағасыз ғой. Ең бастысы ондай болып қалатын шығар, кей кейде болып қалады. Негізі көбінесе ондайға жоқ. Енді біздің қазақтың жігіттері енді еңбекқор ғой, ішінде еңбекқор еместер де бар. Ана Төлендиевтің алдынан есіне де көріп отырмыз ғой, питакта отырған адамдар. Питак деген яғни разнорабочийлар, барып диванды қозыға жіберу, тағы да басқа огородқа жіберу, қалым іздеп бір питакта жиналып отырады. Бізде мына Алтын Ордада жиналып отырады сондай жігіттер. Так, бірақ сол жігіттердің көбісін кейде жұмысқа апарсаң үйіңе, жұмысқа қарайды да анау қиын дейді, субкасын артына тады да кетіп қалады қайтадан. Сосын ойдасың да не қылып отырсың деймін да, питакта егер жұмыс істемесең. Иә, сол питакта Нұржан Төлендиевтің Алдар аспан шоуында бекер айтпағанда карта ойнау үшін келеді олар. Өмірден алады ғой, ішу үшін келеді, болмаса карта ойнау үшін келеді. Ішінде енді жұмыс іздегендер бар, ішінде бірен саран. Енді елінде қатырмағандар Кореяға барып қатыра ма? Жоқ, өз елде жарытпаған, жұмыс істемеген адам ол жерге бөтен мемлекетке барып жұмыс істеп жатсыз. Біріншіден сізді мысалы келіп қалыпсың деп басыңыздан ешкім сипамайды. Ол жерге мысалы үшін 18 сағаттап 24 сағаттап жұмыс істеген күндеріміз болады. Бәрі жерде емес, көбісі полеларда сондай жұмыстар бар. Өзімізде істемеген адам ол жақта темір істемейді. Ол жаққа ойлауы мүмкін елдер, ол жаққа барамда миллион теңге табамын, бір жылда 10 миллион табамын деген оны емес. Ол табасың ғой, бірақ табасың, бірақ өзің істегеніңе қарай. Барып мысалы ол жақта жарытпаған адам ол жаққа барып мысалы бір күн істеп екі күн демалып ондай істесең ондай ешқандай ондай шығып шықпай ішіп кетіп шығып шықпай ол жақта да бар. Біз барады, біздің өзіміздің қазақтар енді өзіміз айтсаң өзіміз не кетеді, барады, барғаннан кейін бір жарым жыл екі жылдан кейін уже кішкене ақша жинай бастайды, еліне ақша жібере бастайды, бірдеңе ала бастайды, үй алады, көлік алады. Кішкене ақша жинай бастағаннан кейін біздің қазақтар не істейді, түрлі жаман жерлерге барады, наразылап оны кетеді.
Сүйдетте жан неседе ішеді бар ғой, бәрібір де топырақ шашқан жоқпын. Ішеді басқа қалады. Сүйдетте төбелеседі. Көзбен көрдіңіз. Иә, көзбен көрдім. Төбелеседі, сүйдетте неседі. Астап оларда біз сияқты біз милицияны шақырсаңыз, бітей отырмай деп 6 секунд келеді. Сүйдетте салып кетеді. Болды, салған екен болды енді. Департерде деп. Иә, ауыр қылмыс істемесеңіз депорт жасайды. Депорт жасайды, атырып жетіп болды мысалы. Сол жағы сол жүрген мысалы қанша уақытыңыз зая кетеді бұл жатқанда. Көшіп кетіп жатқандар бар ма? Көшіп кетіп жатқандар көрдіңіз бе? Естідіңіз бе? Жатқандар бар, бар. Етнесі қарсылар дейді ғой, солар. Мысалы мен білемін, әйелдер етнесі қарсы болады, туысқандары болады, солар кетіп жатқандар бар. Так. Қанша көлік алдым дедіңіз? Сұрақтан. 2 көлік алдым. Қанша теңгені алдыңыз? Енді ояқтан келгенше бір әрқайсы 5-6 миллион теңгеден түсті ғой. Бір жаққа келгенде қанша сатуға болады? Үстіне бір 30% 2-3 миллион қосып аламын. Иә, 30%, 40% өз аяқта алғаныңызға қарай ғой. 6 миллионға келсе 8-9 миллион сатуға болады. Иә, сатуға болады. 9 миллион емес, 8 миллионға ары қарай. Өтіп кетеді. Өтіп кетеді. Саттыңыз ба? Иә, біреуін саттым, біреуін әзім. Қанша қосып жүрсіз? Мен асық саттым, 1,5 миллиондай қосып саттым. Тез сатылды ма? Сатылды ғой. Қазір қандай машинамен жүрсіз? Kia Seltos деген 2020 жылғы көлікпен жүрмін. Так, барғанда кредитіңіз болды ма? Жоқ, болған жоқ. Не алдыңыз жалпы жинаған ақшаңызға? Көлік алдық, түсіндік. Жиған ақшама мен көлік алдым, кішкене ауыр жасап жібердім деп көлік алдым. Сосын жаңағы кішігірім кәсіпке, сосын енді болады адам болған кейін қарыз болады, басқа тірліктерім болады, сол соларға жұмсадым. Тағы да бір жүк көлігін алдым, 4-5 миллион уже жүк көлігін алдым. Енді өзің отбасың бар ма, үйдің ремонты бар, басқа шаруа, сондай жағдайларға жұмсадым. Енді үй ішіңіз, сіз ар жақта болғанда мына жақта Алматыда айына бір теңге жіберіп отырдыңыз ба? Или осы жақта жалақысы бәрі жетіп отырды ма? Жоқ, жіберіп отырдым. Ай сайын тапқан ақшаның бәрін осы жаққа жіберуге тырысасың ғой. Бала шағаңыз былай жақсы өмір сүрді деп айта аласыз ба? Аллаға шүкір. Жіберіп отқан ақша жетті ғой. Жетті, жетті, жетіп артылды ғой, жетті емес, жетіп артылды. Жетіп артылған екен жинайсың ғой, жетіп қайдан. Жетіп артылған екен. Жаңа айтып отырмыз ғой видеоның басында. 1 кг картошка, 2 сәбіз, 2 пияз. Бұл енді жоқшылық қой енді. Жоқшылықтан кетеді ғой. Бар болса ешкім кетпейді ғой. Осы халықтың бұл рас па жаңағы әңгіме айтқан? Рас, рас. Біздің елде рас қой. Ой, ішім ойдан шығарып жатқан жоқ, рас. Елдер бастандай не істейді? Тапқан табысымызға әзір бір даму үшін емес, өзім білім үшін емес, тек қана тамақ өмір сүріп жатқан заманымыз бар әзір. Ұйықтауға. Иә, ұйықтайсың, тамаққа жұмыс, азан тұрасың, жұмысқа кетесің. Күнің күнің ұйықсайды. Иә, күнің. Бір күннің екінші күні қайталана береді ғой күніңіз. Күнің күнің ұйықсаған ең жаман негіз сол. Бір күнің күнделікті қайталана берсе саған онда жалпы күнді, уақытты, мезгілді білудің қажеті жоқ та. Өйткені өміріңнің сарыны бір. Енді бұл да бір білмеймін бір қорлық шығар мүмкін енді. Енді одан шығу жолын, ету жолын енді біз нақты бүйтіп көрсете алмаймыз. Тағы да айтамыз, қолдан келсе кәсіп істе. Кәсіп істеу қолдан келмесе мансап қола. Мансап қола қолынан келмесе онда сыртқа барып келген дұрыс. Сыртты көріп, сырт өте алмай қалуың да мүмкін. Сені ешкім құшақ жайып қарсы алмайды еш жерде. Бірақ енді ізденген, барам деген жоспар құрған, бір мақсат қойған адам міндетті түрде барады. Елінде қатырмаған жігіттер ол жақта қатырмайды. Онда бірден айта кетейік. Иә, оны айта кеткен дұрыс ол. Жаңағы көлік сол жақта айдадыңыз ба? Айдап жүргендер бар ма? Көлік мен өзім айдаған жоқпын. Айдап жүрген біздің қазақтың көбісі айдап жүр. Заңсыз жүрсе де ма? Заңсыз да, заңмен де жүрген. Заңсыз жүріп қалай көлік айдап жүр? Правалары бар ма сонда? Жоқ, правасы жоқ қой. Ол жерде мынандай ескі көліктер болады, мысалы үшін ескі көліктерді алады. Қаншаға? 500 мыңға жақсы машина аласыз ғой, біздегі 2-3 миллион машина аласыз ғой, мына Hyundai Accentке ұқсас. 500 мыңға алады ма? 500 мыңға алады. Мысалы үшін бізде ремонт 10 күнде сатып алады екен. 10 күнде сатып алады, рас, 10 күнде сатып алады. Сөйтеді оны жаңағыдай алады, алған екен, мысалы үшін қаланың қалаға, олардың қаласы жақын болғаннан екен көлікпен бару ыңғайлы болады да. Кейде мысалы күндік жұмыс істеп жатырмыз, арбайды деп. Сонда мысалы кейде көлігің болса, мысалы кей жерлерде өзің саған қосып ақша береді. Бензиніңе деп қосып ақша береді. Сондай кезде мысалы үшін 3-4 адамдық жұмыс болса, өзің сөйлеп жүрген адамдар алдың, бір салон болып жұмысына барасың, жұмысыңды бітіріп, өзің көлігімен қайтасың. Саған барып келгенде сізге ақша төлейді. Полиция, милиция қызметкерлеріне ұсталып қалу дегенше. Ұсталып қалу деген негізі біздің қазақ заңсыз жүрсің, уже көлік айдап барады. Ондай болады. Көбінесе онда оларда тексереді ғой. Көлікпен жүріп те тексеріп келеді. Сонда заңсыз жүрген болса, резкий мысалы ұсталады. Бар мысалы өзі заңсыз, бірақ көлігі заңды.
Сөйтіп мысалы жа виза алғандар бар ғой, виза алғандардың атына оформдетіп қояды. Былай екінің бірін тексере бермейді ғой біздегі де, иә? Жоқ, біздегі де де. Шыл жүріп бір екі рет ұсталуында мүмкін, дұрыс па? Иә, иә. Тоқтатуы. Жоқ, иә, бір рет сая, соны мүмкін 10 жыл, 15 жыл жүргендер бар. Бір рет ұстама. Иә, салмағандар бар. Көлік айдап та, көліксіз жүргендер. Жалпы мәдениет жағын сұрадығында ауыл, қала, жалпы пробка, жаңағы инфраструктура, мостары, жаңағы пойыздары, шіркін бізде ана не дейді ғой, ТРЦ ме еді Астанада қалай еді, ЛРТ. ЛРТ. Сондай бәлелер бар ма екен? Жалпы халықтың несі қолайлылығын жасаған ба? Өте керемет жасаған. Бәрін халық үшін, адам үшін жасайды. Адам үшін. Метро дегеніңіз өте дамы. Сеулдің бүткіл жер асты болсын, жер үсті болсын. Көп қалаларға, көп деген қалаларға жүреді, метро жүреді. Скорспен. Иә, скорспен жылдамдықтармен жылдам жүреді. Сосын қаладан қалаға автобус жүреді. Автобустың түрлері көп. Вив автобустар болады. Кәдімгі шикарный ой, кожаный салон, жаңағыдай кожаный мен адамдар аз. Сосын уақытылы автобустар жүреді. Өте керемет автобустар, сапасы да, таксилер де жүреді. Өте ол жағына экономикасы бізден әлдеқайда десем қателеспеймін. Дамып кеткен. Дамып кеткен. Так, сосын анда бір не естиміз да? Ұрлық, бірден кейін ұрлап кету. Бір жерде бірдеңе тастап кетсең, таппай қалу деген. Бізде ұрылар бар ма? Бізде басында бізде 2003 жылға дейін 91 деген жылдары бізде де виза болған екен. Қазақстан мен Кореяның ортасында. Сол кезде біздің барған өзіміздің қазақтар деп айтамыз ғой, өзіміздің азаматтар барып жаңағыдай көшеде тұрған машиналардың жаңағы ұрлап көп заттарды ұрлаған екен да, көліктің ішінен бірдеңе ұрлайтын ұрлап үйретіп кеткен десе сөйтіп ұрлап содан көп, содан кейін не естуім бойынша білмеймін, бірақ содан кейін дейді, короче 2003 жылға дейін ма содан кейін виза отказ берген екі мемлекеттің ортасында. Бірақ ұрлық біз шетелдерден келген азаматтар ұрланмаса өзінің ұрлық деген өте аз, төмен. Бұл жерде не қойып отырмын, бұл жалпы мәдениеттің деңгейін білімге отыр да. Мен естідім кейбір мемлекеттерде, сол кейбір қалаларында, жоғарғы недегі қалаларында ұрлық деген сөздің мағынасын білмейді деген. Миына кірмейді дегенді қалай ол біреу біреудің затын алып кетеді деген. Иә, оны ол түсіне алмайды деген да, яғни оны ұйықтаса мағынасын түсіне алмайды деген да, ол үшін ойлана интернеттен іздейді екен, не қылып алып кетті деп жаңайшы. Енді қарапайым дүние былай қарап тұрсаң, бірақ енді басқа жақта ол бөлек. Тек рисктар, өте алмай қалу риск бар. Бар, бар. Барғаннан кейін дұрыс жұмыс істемесең дұрыс табыс таппайсың. Табыс таппайсың. Салықпасаң заңсыз жүрген тағы да басқа бір минустармен депорттап жібереді. Депорттап жібереді, елге қайтады. Тіл білу міндет емес. Міндет емес. Қазір енді мынандай приглашениемен шақырып жатқандар бар, көп қой компаниялар. Қазір соған ақша тауып жатқандар. 500 мың теңге төлейсіз, приглашение жіберіп береміз деген. Қаншалықты рас олар? Мен ондай бізде Қазақстаннан Корея мемлекетінде ешқандай жұмыс визасы жоқ. Мен өзі заңды күнде оқытқан жоқпын, бірақ ондай жоқ. Ондай жоқ. Біреулер айтады көп жағында, мен маған айтқан кезінде 1 миллион бер, 800 мың теңге бер, өткізіп береміз гарантия деп. Ешкімге сенбеңіздер. Ешкім сізді ешқандай өткізіп бере алмайды ол жерде. Біреуге пара беріп немесе біреуді алып өткізе алмайды. Көбісі жаңа өткізіп беремін деді да, өзіміз естік Корея елінде жүріп 2 миллион, 3 миллион, 4-5 миллион қаталып қалған адамдарды көрдік. Айтады, ой мен сен болды, сен дайынсың, сен келе бер, сен өткізіп беремін дейді. Барсаң адам таппайсың, баса қаласың, ешқандай ешкім гарантия сенбеңіздер, тек қана өзіңіз сеніңіздер. Абай атамыз айтады ғой, тек өзіңіз сен, өзіңді алып шығар, ақыл мен қайраттың екі жақтап дейді. Өздеріңіз сеніңіздер. Біреуге сеніп жаңағыдай мен оған ақша бердім, ол мені өткізіп береді деген әңгіме жоқ. Ешкім жататын жерің бәрі дайын деген. Иә, мысалы отелің де дайын, тек келесің жұмыс істейсің деген ол өтірік. Екі жарым жылда тіл үйрендіңіз ба? Тіл аздап үйрендім. Корейше. Корейше үйрендім аздап. Енді мүмкін емес енді үйрену деген, енді үйренуге болады, оның үшін жаңағы курстарыңыз бар арнайы, қиын ба екен? Уақыт бөлуіңіз керек. Баста қиын болады, бірақ кейін үйреніп кетсең аса не емес. Үйренуге болады жалпы, тілін үйренуге болады екен. Так, қысқаша енді бір нені айтып кетсеңіз болады, өзбек ағайындар жайлы. Қанша өзбек жүр? Өзбектен... Сұрақты уже ұйымдасып жатыр ол кісілер. Ол кісілерге кәдімгі айтсаңыз, мысалы үшін бізге алғашқы барған кезде жұмысты кәрістерден алып өзбектер береді ғой. Телефоннан отырып, пәлен жерге барып, түген жерге барып, сенің үстінен ақша көріп отырады ғой. Мысалы күндік жұмысыңыз 50 мың теңге болса, сізден 10 мың теңге жеп отырады ғой. Кәріске айтады, ол кәріс неге оларға сенеді? 5 жыл, 6 жыл, 10 жыл, олар, астанда оларда не бар ғой, жұмыс визасы бар ғой, олар көбісі. Өзбекстан мен Кореяның арасында бар виза бар, жұмыс визасы бар. Оларда
Тривит етеді ғой, бірінші бармай жатып тіл білуің керек деген. Бәрі бірде білмейді, көбісі тіл біліп үйреніп барады. Сосын олар ояқта көп жүреді ғой, себебі. Көп жүргеннен кейін жағдай тіл неғыдан сөйле сөйлегеннен кейін тіл біле білесің ғой. Үйреніп алады да, кәрсін сенімінен кейін кіріп алады. Сөйтеді, бізден ақша істейді ғой. Сонда қызметтер көрсетеді. Иә, қызмет көрсетеді. Дұрыс қой ол да. Иә, ол да. Сосын жағы шықтан дейміз ғой, столовой, қай жерге барсаң соларды столовой, қай жерге арбайтқа барсаң өзбекті көресің. Санын айтып жеткізе алмаймын, өте көп. Бір енді не бар ғой, анекдот. Енді бір отбасына бір адамды жалпы тұқымы дейді ғой, бүткіл әулеті болып бір ақша жинап, бір баласын Америкаға жіберген екен да. Сен бар осы Америкаға бар, ақша тап, тіл үйрен. Біз енді көтер әулетті. Артынан біз де барайық. Сен сол қол ыңғайлас деген сияқты. Қолына ақшасын беріп жіберген екен Америкаға барған жаңа бала. Таныс жоқ, ешқандай связь жоқ, қалтасында бар ақшасын бітейін деп қойғаннан кейін енді іздеп жүріп өзбек ағайындарды кездестіріпті, құрылыс істеп жүрген. Сөйтіп солармен бірге құрылыс тұрыпты бұл да. Содан кейін еліне келіпті. Енді балам бүткіл әулет жиналыпты енді. Не үйрендің айт десе, жігітің өзбекше сайрап тұр екен да. Америкаға барып өзбекше үйреніп қойды. Қазір айтам, бұл енді рас болған әңгіме. Американы бір түрлі білмейді дейді ағылшынша. Бірақ өзбекше үйреніп қойған ғой, сайрап тұр. И құрылыс үйреніп қойған ғой. Стройка ұрады екен. Әрине ақшамен келген шығар енді, ол жақта да оңай төлемейді ғой. Қысқаша айтқан кезде жалпы үйренетініміз көп көршімізден. Өйткені мына қарғыс дейді ғой, жер ресурстарының, жер байлығының қарғысы дейді. Өйткені елде байлық болған жерде бұл кейде елге керісінше минус болады да. Мысалы Сингапур. Үлкен остров кішкентай ақ. Бірақ бірде бір ресурс жоқ, бірақ қазір әлемдік дамыған мемлекеттердің қатарында. Өйткені не алып сататын жат жоқ, не алатын ағаш жоқ, судың ортасында тұрған бір остров ағашы да аз, ресурс мүлдем жоқ, бірақ әлемдік топқа шықты да. Неге? Өйткені еліне сенді, елі өзіне сенді, еңбекке сенді. Ал жердің байлығы кімде бар, сол мемлекет төмен қарай кетіп қалады көп мемлекет. Өйткені еңбекке сенбейді, бұлар байлыққа сенеді. Ал байлықты жоғарыға тапсырады, жоғары жақ, онымен ар жақ, бер жаққа былай шыққан кезде шашады. Сондықтан кейде сенетін адамның болғаны ол үлкен қиын негізі. Бізге мысалы сіздің бір ағаңыз болса жоғары жақта отырған, сіз соған сенсеңіз. Иә, соған сенесіз. Онда бас істемейді да сол күннен бастап. Сол күннен бастап жалпы бас істеу тоқтатады ғой, ми істеу өзінше бір жұмыс істеу тоқтатады, өйткені миың ағаңа сенеді. Ағаң да саған қаншалықты көтере береді дейсің, ары кетсе бір екі рет түсірер, одан кейін уже сияғанда ана жұмыс береді, поддержка беруді жалпы тоқтатады ғой қысқаша айтқан кезде саған сеніп тапсыруды. Сондықтан мына жер ресурс болмаса, мына бізде кино шықты ғой Айсұлтанның, иә сол қаштың да бір несінде бар, көрсеңіздер болады. Мен көрген жоқпын, бірақ өткізіп қарап шықтым, бірақ дұрыс толық көріп шығу керек. Сонда бір мынандай не бар да, ортасында момент, бір чал екі жас жігіт үшеуі жолға шығады, ұзақ жолға шығады екен, 6-7 айлық. Сол жолға шыққан кезде арасындағы тағы да бір жас жігіт әлсіз екен да. Мен құлап тұрып ыңырсып жүрмей қандарын ішкен ғой шалмен жаңағы екі адам. Бір енді шамасы жоқ өлетіндей болып жүр екен өзі, бір алда бір апта тағы жол жүрсе өледі уже, артта қағып қайта қайтты да. Сол анау жатқан кезде ұйықтайын деп жатқан кезде ана шалмен жас жігіт отырып сөйлескен ғой, мына уже әлсіз адам болмайды деген сияқты, осын сойып жеп алайық деген ғой өлсе. Или өлмей арам қатырмай мүмкін тіріде уже білмеймін ғой, құдай өзі сақтасын. Сойып жеп алайық деген кезде ана естігі мүмкін әдейі айтқан балалар. Сол күннен бастап жаңағы өлейін деп жүрген жігіт алдыда жүрген ғой, сол шыдағаннан 6 ай шыдаған, өлмей аман есен жетіп сол тіршілігін істегенде былайша айтқан кезде өліп қалмау нәреге бастаған дейсіз ғой. Кейде адам негізі адамның ішкі жан дүниесі, енді аллах тағала бізді жаратты ғой, енді біз қарап тұрсаңыз бір био машинамыз біз. Қанша темекі шегіп арақ ішіп отырсаң да өлмей жүрген жігіттер қаншама мысалы ше. Құлап жатасың, бір машинаға қағып кетеді, білмеймін не бір удочкаға жіберіп жатыр ғой, бірақ енді торсықтай болып жүрміз ғой, құдайға шүкір көзіміз көреді, миымыз істейді, төрт мүшеміз түгел. Енді бір көзің көрмей туылса, жанарың жоқ болса, білмеймін бір қолың жоқ болса, бір қолыңызды просто қолданбай көріңізші бір күн. Даже туалетке барып үлкен дәретті арт жағын сүртудің өзі қандай үлкен проблема, құдай сақтасын. Бірақ 80%-ымыз аман есен, мүгедектерге қарағанда сау адамдар көп. Аллаға шүкір. Бірақ енді сау мүгедектер көбейіп бара жатыр да. Көп, өте көбейіп бара жатыр. Сау мүгедек деген төрт аяқ түгел, басы бәрі істеп тұр, көзі көріп тұр, құдай берген бар нығметті. Бірақ миы мүгедекті, санасында мүгедектік бар да, түгел бәрі толық. Айтады ғой, байлықты кедейді жаратқан
Бир кудай дейт, бирок кедей гана кудай эмес дейт өзү. Ал ар ким ар кетке берекет кой. Стегенге карай. Стегенге карай. Бар жерде болот. Эмбек этпесеңиздер, жумуш истемесеңиздер, бир дурус затты дурус истемесеңиздер, силер миндет түрдө минуска киресиздер, кулайсыздар. Жаңада айтып кеттим го биздин. Мен устазым бар. Ахметбек агай, Ахметбек Нурсулайын бир аз адам мен сиздер чыгар, бир аз адам менсин бичер, бирок соксун жанында 1,5 жыл жүрдүм мен. Сабак алдым, тажрыйба алдым. Энди халк кейде бир адамдардын кадырын түшүнбөй атат. И жана сондай адамдар кейде бир клоун кылып көрсөтөт да. Колдо бар алдын кадыр жок деген. Бир апенди, апенди деп көрүүдө мүмкүн, бирок мен айтарым, агайын жанында 1,5 жыл жүрдүм, канчама азыкты көзүн ачып билинбеди. Арине минус тустар да бар. Кемчиликсиз адам жок кайр, бир адам өзүнүн бир кемчилиги бар. Бирок о кисинин жасаган эмгеги өтө үлкөн. Энди бир аз адам сөзүмө келсе келсер, бирок ар кимдин өз оюнда өзүндө го. Мен о кисинин устазым ретинде сыйлайм. Соксун сокс айтат да. Сен эгер өзүндө бир исти баштап, жана жеңиш таңсап бир исти бастадың, бирок сен баштап аткан исиңде осы болмайды ау, жеңилем айтады ғой, сен өзіңді қирадың деп санасаң, ол сен шынымен қираған дейді. Шынымен қираған. Жеңістікке тек мықтылар ғана жете бермейді. Жеңіске өзің лайықпын деген адам жетеді. Сен егер бір істі бастап сол жерде уже болмайды, қирадым, болмады, банкрот болдым, минусқа кірдім деп есептесең, сен міндетті түрде жеңілістің дәмін сезесің. Жеңіске тек мықты адамдар жете бермейді, оған өзің лайықпын деген адамдар жетеді. Соттан өзіңді қирадым деп сана, өзіңді құладым деп сана, болмаса жаңа 50-60 жасқа келгеннен мен біттім деп есептеу, ол сен уже қоштасу, ол өзіңді дайындау да былайша айтқан кезде, иә. Өмірден уже қоштасу. Айтады ғой кейде, адамға диагноз қояды, адам сол аурудан өлмейді дейді, рак деген диагноздан. Адам ойдан өледі екен да. Сол күні оған айтады, сен ауру болдың, сен ұзақ өмірің қалмады дейді. Сол күннен бастап адам уже өле бастайды. Өйткені ол қоштасады да бәрімен. Қоштасады, иә. Бірақ енді Аллах тағала ауруды да жаратты, емді де жаратты. Шипасы жоқ ауру жоқ дейді ғой, енді дінде айтады. Ғылымда айтады енді ем жоқ аурулар бар дейді. Ғылым мен діннің көзқарасында қарағанда. Соттан адам сам себе плацебо дейді, адам өз өзін емдей алады. Қарапайым бір жерін істіріп кетсеңіз, соны былай ұстап жүрсеңіз, ол өзімен өзі бірігет мына нервіне қалып. Өзі адам. Адам өз өзін емдей алады. Ең бастысы ішкі сенім. Мына жүректе, мида сенім дұрыстасаңыздар, бір өзіңізге деген сенімді көбейтсеңіздер, әрине бұл адам шықпайтын тау жоқ. Адам бағындыра алмаған белес жоқ. Адам мен малды жарыстырса, ең жүйрік леопардты. Леопард құлап түседі екен. Адам шаршамайды екен, жүре береді екен. Леопардта ондай түсінік жоқ екен. Соттан ең жүйрік адам, ең мықты адам, ең білімді адам. Енді адам бұл жердің иесі қазіргі уақытта. Аллах тағала бізді осы жерге ие қойды ғой. Ең жоғарғы жаратқан ғой адамзатты. Ең жоғарғы біз болып тұрмыз ғой қазір. Соттан сондай бір бүткіл нығметті алып отырып, өзін бір төмен санап жүрген адамдар жалпы ол дұрыс емес деп айтқымыз келеді. Енді оған сіздер кінәлі емессіздер. Оған бір отбасыңыз, өскен ортаңыз кінәлі болуы мүмкін. Бірақ сондықтан енді оның өзінен шығуға болады да, адам болғаннан кейін. Жол іздесеңіздер, ізденсеңіздер, білмеймін бір жан жақтарыңызды бір бұрылып қарасаңыздар, кейде Аллах тағала мүмкіндік береді. Ана бір адам суға батып жатыр дейді. Соны Құдайдан сұрап құтқаршы деп. Сосын Аллах тағала бір қайық жібереді екен. Қайықтағылар қолын берді, сізге бермейді, мені Аллах құтқарады дейді екен. Қайық өтеді екен. Тағы да дұға тілейді екен. Білмеймін енді бір тағы біреу келіп көмек созған. Үшіншісінде бір кеме келіп не лақтырған, оған қайтарып жіберіп батып кеткен ғой. Анадан неге барғанын сұрайды, неге құтқармын деп, мен саған 3 рет жібердім ғой құтқаруға. Мен сенен күттім дейді екен де, аспанды ашып Аллах тағала қолын бермейді ғой. Кеш әкеш көтеріп жіберейін. Адам бізге себепкер жібереді. Яғни өмірде ештеңе бекер болмайды, әрбір зат хайыр дейді ғой. Әрбір заттың бір өзінің хайыры бар. Мысалы, кейбіреу бір заттан алданады да, оны жылайды, жылама, ол хайыр бар да, әр зат сабақ болды да саған. Әрбір заттың өзінің құны бар ғой, құнсыз дүние жоқ. Құнын төлейсің, сосын соның сабағын аласың былайша айтқан кезде. Жалпы соңғы сөзіңіз бар ма, айтып кетер? Корея жайлы жалпы. Иә, соңғы сөзімізді түйіндесек, мына ошақта енді жұмыс істей алмадым, кәсіп істей алмадым деген барша азаматшаларға шетелге көп қой, жалғыз Корея емес, Еуропа бар, басқа жақтар бар. Германия бар. Германия бар мысалы. Кореяға барыңыздар, көріңіздер, бірақ ешкімге сенбеңіздер, тек қана өздеріңе сеніңіздер. Өтудің өзіне гарантия жоқ. Иә, ешкім гарантия бермейді. Кішкене дайындалыңыздар. Алданып қалмаңыздар. Егер өтіп кеттіңіздер, ол жақта жақсы жағдай жасап келуге болады. Бір жылда біреулер айтады ол екен, барамын да бір жылда жағдай жасап көремін дейді. Жоқ, олай емес. Кемінде келсеңіз бір 2-3 жыл кемінде кетіңіз, соны бірдеме өндіріп келесіз. Жағдайың дұп болып қайды ма? Бір алла береді ғой, істеген әркім сенің өзіне істеген әрекетіне қарай ақша алады да. Кетіңіздер, ешкімге сенбеңіздер, өзіңізде тек қана өздеріңе сеніңіздер, дайындалыңыздар. Мен сіздерге айтар кішкене осының ақылым.
bir ағылшын тілін болсын деп бір курс алып, кішінде болсын деп білім алыңыздар. Сұрап жүрді қадай. Иә, сұрақ жүйінде алсаңыздар, сіздерге өтуге мүмкіндік бар. Так, құрметті достар, біз мына жерде отырып кетіңіздер деп отқан жоқпыз. Біз айтып барынша осындай да бір жолдар бар екен сіздерге жол сілтеп отырмыз. Әрине, біздің Қазақстанда істеймін, жасаймын деген адамға мүмкіншілік толы. Қазақстанда әлі мүмкіншілік деген жетеді, айтады ғой, ақша төмен жақта жатыр, қолынан келсе ал дейді. Бірақ енді оның да алудың ішінде кішкене білім керек та. Білім керек, ізденіс керек, жол керек. Соттан енді елде де мүмкіншілік бар, сыртта да мүмкіншілік бар. Сыртты көріп қайтқанда ешқандай күнә жоқ. Өте алсаңыз өттіңіз, өте алмасаңыз қайтып келіңіз, берілмеңіз, бірақ екінші қадам жасаңыз, үшінші қадам жасаңыз, соттан өтіп кетуіңіз де мүмкін қысқаша айтқан кезде. Елде де дамысақ болады, сыртта да дамысақ болады. Артық етпейді, ақша қалтамызға артық етпейді. Видеоны аса лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңыз, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар. Сіздермен болған Лаң Құрманғалиев, Сала Таңдау каналы.